Желтоқсанның бірінен бастап Петропавлда электронды билеттеу іске қосылады. Жолаушыларда тасымалдайтын 4 маршрут жол ақысының төлеудің жаңа жүйесіне көшуге толығымен әзір. Бұл 27-ші, 6-ші, 26-м және 16-ші автобустар. Облыстық автокөлік одағы қауымдастығының өкілдерінің сөзінше жол ақысының бағасы өзгермейді. Яғни ересек жолаушылар үшін 80 теңге, ал балаларға 40 теңге болып қалма. Жолаушылар қолма-қол ақшамен және көлік картасымен есеп айырысады. Предварительная стоимость карты 500 тенге. Көлік картасының бағасы шамамен 500 тенге болмақ. Сонымен қатар түрлі науқандар болған кезде оны жерлестеріміз төмен бағаға сатып ала алады. Жол ақысын банк картасының көмегімен де төлеуге болады.